халықтың бүгінгі жиналып отырған көлеміне қарағанда, Бостандық ауданында тіптен Алатау ауданына қарағанда да сұрақ көп сияқты. Кездесуге келгендердің көптігіне әкім таң қалды. Бақытжан Сағынтаевқа мәселесін айтуға 700-дей адам жиналды. Басқарма басшылары да қаз қатар тізіліп отырды. Алдымен сөз алған қала басшысы бір сағаттай түрлі мәселелерді қалай шешіп жатқанын баяндады. Содан кейін кезек тұрғындарға келді. Айсыға тапсырайық десек, доходың көп дейді. Баспана алайық деп документалды құжат алып жүгірсек, бізге доходың аз дейді. Сонда біз не істеуіміз керек? Бірінші қарашадан бастап ақша қаражат жоқ деп қысқартайын деп жатыр. Сонда біз мүгедек жандар жұмыссыз қалай күн көреміз? Не прокуратура жауап бермейді, не госслужащий жауап бермейді, не сіздің акимат, не медицинский акимат. Қайда қарап отырсыздар? Әкімді қайда? Халық басқарушы дейді. Осы уақытқа дейін үкіметтен бір тиын сұрамаған, бәрі де комиссия жіберген жоқ. Зам акимаға да бар, бәріне бар, қақпаған есігім жоқ. Ортаға қойылған үш микрофонға кезекке тұрған қалалықтар осылай шағымын жаудырды. Арнаулы әлеуметтік көмекті ала алмай жүрген бірнеше ана әкімнен көмек сұрады. Тұрғындар шағымын тек тыңдап шыққан Сағынтаев ең соңында барлық мәселелерді шешеміз деумен шектелді. Рахмет бүгінгі мына кездесуге келгендеріңізге және де осы көптеген сұрақтар қойғандарыңызға. Қазір мына 90-нан аса кісі сұрақ қойды. Азаттық тілшісі Бақытжан Сағынтаевқа Оян Қазақстан қозғалысы белсенділерін полиция үйінен әкетіп жатқаны туралы сұрады. Олардың бұл конституциялық құқын бұзу деп есептемейсіз бе? Белсенді жастарды әкімдік полиция департаментіне жиі шақырып жатқандығын. Осы сауал жауап берсеңіз. Жақсы. Болды ма? Орнында сәл ойланған әкім сұраққа жауап бермеді жиыннан кейін де. Сағынтаевтың Алматы әкімі болып тағайындалғанына тұп-тура 2 ай өтті. Өзінің айтуынша, осы 2 айдың ішінде ешбір тұрғынды жеке қабылдамаған екен. Ол алғашқы жұмыс күнін Сейфуллин даңғылының төменгі жағын жезөкшелерден тазартудан бастаған. Ал жақында Әл-Фараби Сайын көшелері мен шығыс айналма жолындағы қозғалысты сағатына 80 шақырымға қайта ауыстырды. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.